Ассаламу алейкум баршага. Таяуға дейін Hyundai Creta компакт кроссовер сегментінде лидер атанған. Питер зауыты жұмысын тоқтатқандықтан модель өндірісімен проблема туындады. Өмір заңдылығы мынандай. Алдыңғы қатарда әдемі келе жатқанда ақсаңдап сыр берсең, конкуренттер бас салады. Үшді радиатор торы, 17 дюймдық дисклер, қызыл акценттері бар. Cherry Tiggo 4 Pro жекпе-жекке дайын. Олжас Оқас арнасына қош келдіңіздер. Бастайық. Cherry Қазақстанда ең көп сатылатын қытайлық бренд. Қараша айында Toyota-ны жан басқа лақтырып, шалқасынан түсірді. Cherry Tiggo 7 Pro үздіктер қатарында. Келер жылы бәрі өзгеруі мүмкін. Өйткені қытайлар 4 Pro-ға ставка қояды. Қанша дегенмен Creta-ның аты Creta. Мына дизайнға көздеріңіз үйренді ме? Мен үйренбеді әлі. Алдынан, артынан бір қорқынышты құбыжық сияқты көрінеді. Мотор сол баяғы 1.6 немесе 2 литр, 2 литрдің опционалды толық жетегі бар. Колеса KZ мобильді қосымшасынан бағасын қарап едім. 22-ші жылғысы 15-16 миллион теңге сұрап тұр. Прикин, жаңа кезінде одан әлдеқайда арзан еді. Осы сұмдығай. Білесіздер ме, жоқ па, компакт кроссоверлердің көбісі дамушы елдерге арналып жасалады. Бразилия, Индия, Ресей нарығы сияқты. Сондықтан өндіруші зауыттар мен компоненттері Қытайда. Мынаның моторы және басқа да детальдары аспан асты елінде шығарылған. Тіпті Chevrolet Tracker америкалық бренд, қытайлық машина комплекттен жасалған. Cherry таза Қытай Geely кірватыр нарыққа. Бұл брендтер дамушы елдерге шағын SUV-лер қатты қажет екенін жақсы біледі. Creta-ның салоны таза Hyundai стилінде. Кілті де оригинал. Hyundai плазмалық шаңдатпа, Royal Lager рөлі қымбат былғарымен қапталған, 12.3 дюймдық монитор, климат-контрольдің авто режимінде 3 диапазон бар, автохолд электронды тұрақ тежеуіші, орындық жылыту, жалпы қысқы пакет орнатылған, толық жетек бар болғандықтан таудан түсу көмекшісімен осьаралық дифференциалды бұғаттау имитациясы қойылды. Бірақ мына алдыңғы жағы әдемі көрінсе де панелі ағаш. Міне, осы минусы. Creta 15 миллион деген түсініксіз қазіргі нарық кішкене сырқаттанған ауру. Бәрі күшті әдемі, бірақ Creta-ны 16 миллионға басымды бүйтіп рөлге соқсамды алмайтын едім. Осыдан 3 жыл бұрын Қазколеса KZ арнасында Tiggo 4 туралы сюжет түсіргім. Машинамен комплекті де смарт сағат берілетіні есте қалыпты. Енді мінекей араға бірнеше жыл салып, нарықта Cherry Tiggo 4 Pro пайда болды. Бұл потенциалды бестселлер және қытайлық компакт кроссоверлер арасындағы ең қолжетімдісі. Бүгінгі тест-драйвта 12 миллион 350 мың теңге тұратын лакшери комплектациясы. Прайсқа 5 жылдық гарантия енгізілген, сондықтан адекватты баға секілді. Атмосферлі қозғалтқышымен базалық 4 Pro 10,5 миллион тұрады. Одан да 500 мың қосып турбо версиясын аласаған дұрыс па деп қоям. Премиум комплектациясы 11 миллион ғой. 4 Pro-да емес, өткен итерациядағы Tiggo 4-те арт қаспасы тәуелсіз еді, яғни көп интеректі. Бірақ толық жетек болмаса оның пайдасы не? Сондықтан 4 Pro-ның аспасын қытайлар жартылай тәуелсіз серіппелі балка түрінде орындайын деп шешті. Бұл әлдеқайда тиімді және тұтынушылар үшін арзан. Pro модель габариттер бойынша Tiggo 4-пен бірдей. Ұзындығы 4318 мм, ені 1831, биіктігі 1670. Дөңгелек базасы 2600 мм-ден сәл асады. Барлық жиынтықта толықтай жарық диодты алдыңғы шамдар және артқа шырақтар. Детальдарға келсек, мұнда фейк мұржа, диффузор, жүзбе қанатқа құсас пластик антенна, рейлингтер, мынандай пластик спойлер. Алдыңғы бампер мен есіктің жиектерінде хром детальдар. Есіктері қызыл акценті бар, қара пластикпен қапталған. Тіпті дисклерінде қызыл акценттер. Қып-қызыл суппорт бренд ма? Жоқ, әшейін қызылға боялған. Басқарылуы өте түсінікті. Меню қарапайым. Рейндж сұйық отын тұтынуын көрсетеді. Және қытайлардың әдеті бойынша дөңгелек қысымы. 4 дөңгелектің де қысымын үнемі көрсетеді. 3 цилиндр деп ойлап қалмаңыздар. 4-теу. 147 жылқысы 210 ньютон-метр момент береді. Менің трекерімнен Tiggo 4 Pro жылдамырақ. Турбо қозғалтқышы бар автомобиль сатып алғысы келетін көрермендерге азынаулық кеңесім бар.
қыста және жазда қозғалыс алдында мотор дәптен жылтып алыңыздар. Тіпті жылтуға уақыт болмай жатса, акселерацияны асырмауға тырысыңыз. Мотор қызған кезде педаль басуға болады. Сосын не ғой? Дилер май ауыстыруға кеңес беретін мерзімге жеткізбей қойыңыз. Сәл ертерек ауыстырсаңыз абзал. Көлік басқару кезінде байқағаным, кореялық Nexon дөңгелектері орнатылса да, тайғақ жолда ілінісу нашар екен. Мен бұған өзімдік сияқты Yokohama Iceguard IG60 орнатушым. Жапониялық сапа. Tiga 4 Pro нарықта екі түрлі қозғалтқышпен ұсынылған, CVT 18-бен жұптасатын 113 жылқысы бар 1,5 литрлі атмосфералы 4G 15C моторы және CVT 25-бен жұптасатын турбо қозғалтқыш, оның индексі қандай еді? 4T 15C қателеспесем. Yeah, дәл солай. Вариатор жұлқымай, жұлқынбай, жақсы жұмыс істейді. 9 псевдо адымды имитациялайтын бағдарламасы бар. Эко және спорт режимі орнатылған, бірақ спорттан аса спорт күтпеңіздер. Бұл рекордтар жаңартып, қарқын көрсететін автомобиль емес. Бұл әшейін бюджеттік кроссовер. Жеңіл оффроудта вариаторы кедергіден қорқып тұрған жоқ. Клиренсі 190 мм. 7 Pro ағасының айырмашылығы көлемі және дөңгелек базасының ұзындығы. Ал баға диапазоны бойынша екі өте жақын орналасқан. Сыртта қарағанда Pro нұсқасының бұрынғыдан еш айырмашылығы жоқ секілді. Ендеше ерекшелігі ішінде шығар. Дәл солай, толықтай жаңартылған орталық консоль заманауи тұтынушыны қуантады. Онда 2 дюймдық мультимедиа мониторы, 2 аймақтық климат-контрольдің басқару блогы сенсорлы, телефонда сымсыз қуаттау жүйесі, джойстик түріндегі селектор интерегі, автохолд 360 камерасы. Бәсекелестердің көбісінде мұндай опция жоқ. Cherry Tiga 4 Pro-ның базалық нұсқасы 2 Airbag ESP кондиционер қысқы пакетпен жабдықталған. Алдыңғы әйнекті жылыту жүйесінің батырмасы менюдің ішіне енгізілгені ұнамады. Физикалық батырма түрінде орындау керек еді. Білесіздер ме, кәрістер позициясын күшейткен соң көптеген компоненттерден үнемдей бастады. Бюджеттік модельдердің пластигі қатты, ал қытайлар әзірше материалдан аямайды. Мынау әшейін эко-былғарымен қапталған пластик емес, полиуретан массиві, есік карты да жұмсақ. Орындықтардың архитектурасы көңіл көншітеді, жүргізуші мен жолаушыға алдыңғы қатарда ыңғайлы болады. Сондай-ақ, жүргізуші орындығының электрореттеуші бар, сондай-ақ, бел тіреуші жыбырлайды. Шынтақ тіреуіштің жанындағы жылжымалы стақан қойғыш үшін эргономистерге бөлек рахмет. Жазда мынаған қойған сусын ауа каналдарының арқасында суытылады деп естідім, бірақ қыста оның пайдасы не? Қыста жылыту жүйелері маңызды. Бір қызығы, қытайлар орындықтарға орнатқан жылыту жүйесі тек қана астынан қыздыратын қып жасаған, арқаңыз тоңады. Жылыту жүйесі екі диапазонды, алдында да, артында да. Рөл томпақ, ыңғайлы екен. Мультимедиа батырмалар оң жақта, круиз-контроль түймелері сол қапталда. Диодты плафон, 7 Pro-ның сияқты, люк кішкентай ашылады. Неге панорама орната салмаған түсінбедім. Екі аймақтық климат-контрольдің басқару блогы сенсорлы, бұған біраз уақыт үйрену керек. Алайда үйренуге болады екен. Уақыт өте келе мынау сырлуы мүмкін. Жоғарғы батырмалары Mercedes-тің салонын еске салады. Таудан түсу көмекшісі мен бағыттық тұрақтылық түймесі рөлдің сол жағында. USB порттар мен ұсақ түйек заттарға қосымша секциялар мына консольдің астында. Жалпы қысылып отырған жоқпын. Ambient lights түнде көңіл көтереді. Екінші қатарды көрейік. Жүріңіздер. Арты кең деп айта алмаймын. Орын көп емес. Бұл бірінші кезекте томпақ орындықтар үшін. Балаға арналған кішкентай орындық бар ғой, соған сәбиді отырғызғанда арқасынан теуіп былғауы мүмкін. Бір USB порт, орындық жылыту жүйесінің екі батырмасы, шынтақ тіреуіш, стандарт. Комплектациялар бір-бірінен бамперлер группасы мен дөңгелек дисклерінің дизайны бойынша ерекшеленеді. Жүк салғыш осылай ашылады. Көлемі стандартты қалыпта 340 литр, екінші қатар орындықтарын түсіргенде 1100 литрден сәл асады. Жасырын мынандай бокста докатқа орналасқан, 6 ілмегі бар, қосымша органайзер ойластырылмаған, осындай қарапайым жүк салғыш.
150 мың шақырым немесе 5 жыл гарантия деген аз емес. Chery мықты амбициямен келгендіктен жақсы серіктес іздеді. Қазір сервисті жолға қойып жатыр, бөлшектермен проблема болмайды деп сендірді, оны уақыт көрсетеді, көреміз. 4% таза қалалық автомобиль. Суық отын тұтынуы аралас циклды 9 литр шамасында. Маған бар ғой, қалада бұрлу градус ұнамады. Кер айналғанда бір-ек рет симай қалдым. Бұлай қарағанда шағын автомобиль габариты кішкентай. Парковкамен мәселе туындамау керек еді. Неге олай екен? Бюджет сегментіндегі кроссоверлер туралы видео көру ел жұртқа қашанда қызық болады. Сондықтан Қытай, кәріс, анау, мынау деп айтудың қажет жоқ. Жігіттер, мен мейлінше нарықтағы барлық жаңа модельдер туралы айтып көрсетуге тырысам. Бүгінге тәмәм, арнаға жазылып лайк басыңыздар, коммент күтем. Және видеоны чаттарда таратып жіберіңіздерші. Рахметіңіз сол болсын, келесіде көріскенше.